Үшінші дәріс. Фотографияның тақырыптық құрылымы мен композициялық үйлесімділігі. Бұл дәрісте біз фотографиядағы композицияның маңызды аспектілерін, оның ішінде тақырыптық құрылымды және визуалды үйлесімділікті қарастыратын боламыз. Композиция дегеніміз не? Композиция – бұл фотосуреттің ішіндегі барлық элементтердің, олардың мағынасын, эстетикасын және көрерменге әсерін арттыру мақсатында орналасуы мен өзара әрекеттесуі. Бұл тек объектілерді кадрға орналастыру ғана емес, сонымен қатар жарық, түс, форма және текстура арқылы визуалды әңгіме құру арқылы түсіндіреміз. Мысал ретінде мына суретке қарауымызға болады. Бұл жерде түсте бар, объективте адам да, тау да, тал да барлығы үйлесімділік. Композицияның негізгі элементтеріне нүкте, сызық, пішін кіреді. Нүкте дегеніміз фотосуреттегі ең қарапайым және негізгі элемент. Ол назарды аударады және визуалды бағыт береді. Сызық көрерменнің көзін кадр бойынша бағыттайды, тереңдік пен қозғалыс сезімін тудырады. Ал пішін объектілердің контурын анықтайды және көлем сезімін береді. Геометриялық пішіндер шаршы, шеңбер, домалақ пішінді тұрақсыздықты, ал еркін пішіндерді табиғаттылықты білдіреді. Алтын қима және үштік ережесі. Алтын қима – бұл табиғат пен өнерде кездесетін пропорциялық үйлесім. 1:1 618 қатынасы визуалды жағымдылықты тудырады. Объектілерді осы қатынастар сәйкес орналастыру суретті теңдестіре түседі. Үштік ережесі. Кадрды 2 көлденең және 2 тік сызықпен 9 тең бөлікке бөлу. Маңызды объектілерді осы сызықтардың қимылысқан жерлеріне орналастыру арқылы фотосуретті динамикалық және қызықты ете алады. Симметрия және асимметрия. Бұл композициялық принциптер фотосуреттің эмоционалдық тонын қалыптастырады. Симметрия – бұл екі жағындағы элементтердің тең немесе бірдей орналасуы. Ол тыныштық, тепе-теңдік және ресмилік сезімін тудырады. Архитектурлық немесе табиғи көріністерді жиі қолданылады. Асимметрия – кадрдың екі жағындағы элементтердің тең емес, бірақ визуалды түрде теңдестірілген орналасуы. Ол динамика, шиеленіс және қызығушылық тудырады, суретті жандандыра түседі. Екі асимметрия мен симметрия суреттерін слайдтан анықтап көре аласыздар. Суреттегі ритм және тепе-теңдік. Ритм – бұл визуалды элементтердің, мысалы сызықтар, пішіндер, түстер, қайталануы немесе кезектесуі арқылы жасалынады. Ритм суретке қозғалыс пен ағым сезімін береді. Көзді кадр бойынша бағыттайды. Мысалы қайталанатын үлгілер, бірдей элементтердің бірізділігі, элементтер арасындағы аралықтар. Тепе-теңдік – бұл фотосуреттегі барлық элементтердің визуалды ауырлығының үйлесімі. Ол симметрия және асимметрияның болуы мүмкін, бірақ әрқашан көрерменге жайлылық сезімін беру керек. Мысал келтіретін болсақ, салыстырмалы өлшем, түс пен жарық, объектілердің орналасылуы. Екі суретте де сол тепе-теңдік пен ритм көрсетілген. Тақырыптық құрылым фотосуреттің негізгі хабарын, мағынасын және айтқысы келетін әңгімесін анықтайды. Ол көрерменнің эмоциялары мен ойларына әсер етеді. Басты нысанды анықтау, әңгіме баяндау, эмоционалды әсер, осының барлығы фотографиядағы тақырыптық құрылымға жатады. Фотосуреттің негізгі орталығы не екенін нақты көрсетіңіз. Оны бөлектеу үшін жарық, фокус немесе орналасуды қолданыңыз. Бұл басты нысанды анықтау. Әңгіме баяндау. Әрбір сурет бір әңгіме айту керек. Объектілерді, адамдарды және оқиғаларды біріктіретін визуалды баяндауды құрастырады. Эмоционалды әсерге келетін болсақ, бұл түс, жарық, композиция арқылы қажетті көңіл-күйді немесе эмоцияны береді. Мысал келтіретін болсақ, жылы түстер қуанышты, салқын түстер тыныштықты білдіруі мүмкін. Осы секілді фотографияның тақырыптық құрылымды бола алады.